Біріншіден бізде осындай болды. Берілген символды жазу бойынша сызбаны салып дәлелдеу керек болды. Альфа және бета жазықтықтары бізде А түзуінің бойымен қиылысады дейді. Соны салып көрсетейік. Екеуінің қиылысып тұрған жері ол бізде А түзуі. Екінші жазықтық ол бізде бета жазықтығы. Қызыл түзу бізде А түзуі. Көк түсті жазықтық ол бізде альфа жазықтығымыз, ал қоңыр түсті жазықтығымыз ол бізде бета. Альфа мен бета жазықтығы А түзуінің бойымен қиылысады. Яғни олардың ортақ жері бар, ол бізде А түзуі. Келесі бізде айтады, П нүктесі осы А түзуінің бойында жатыр дейді. П нүктесі болсын мына жерде. Одан кейін Q нүктесі бетада жатқан жоқ дейді. Яғни мына қоңыр түсті жазықтықта Q жатқан жоқ. Q нақты бізде айтылмаған. Қай жерде тұрған, сондықтан біз әзірге оны белгілеп қойық, ол бізде жатсын мында. PQ түзуі бетада жатпаған дәлелдеу керек. Енді қараңыздар, қалай дәлелдеуге болады мына PQ бетада жатпаған? Біріншіден, PQ бізде бетада жату үшін мынандай шарт орындалу керек. Ең кемінде екі нүктеде де жату керек. P жату керек бетада, Q да жату керек бетада. Қараңыздар, осы екі шарттың қайсы орындалмай тұр бізде? Екіншісі дұрыс. Екіншісі бізде орындалып тұрған жоқ. Сондықтан біздің мына тұжырымымыз дұрыс емес. Демек, PQ бізде жатпайды бетада. Екінші жағдай ол бізде былай болуы мүмкін. Біз жаңа Q-ді осы жерге орналастырдық. Q бізде альфада жату міндетті емес. Q бізде екеуінде де жатпауы мүмкін. Бірақ та ол бізде ештеңеге әсер етпейді. Ол бізде жаңағы тұжырым бойынша қараңыздар, Q бетада жатқан жоқ бәрібірде. Сондықтан PQ түзуі бізде бета жазықтығында жатпайды. Осыны жазу керек болатсыздар, және екі жағдайды қарастыру керек болатсыздар. Q альфада жатыр және Q альфада жатқан жоқ. Бізде текше берілген суреті салынып тұр. Келесі түзулер жұбының орналасуын анықтау керек. Яғни олар бізде түзулер мынандай жағдайда болуы мүмкін. Олар біріншісі қиылысады. Екінші жағдай олар болуы мүмкін айқас. Үшінші жағдай олар параллель. Және төртінші жағдай ол беттесіп кетеді. Енді анықтайық, қайсысы болуы мүмкін. Біріншісі QP мен AD1 дейді. QP ол бізде мынау, ал AD1 олар параллель орналасқан. Көрсетейік, неге параллель екенін. Қараңыздар, мына үшбұрыш бізде. Мына үшбұрыштың Q және P нүктелері қабырғаларының ортасында орналасқан. Сосын QP-ні қосқан. QP-ні қосқан кезде мына кесінді ол бізде орта сызығы болады үшбұрыштың. Ал біз білеміз, үшбұрыштың орта сызығы ол қарама-қарсы қабырғаға параллель екен. Үшбұрыштың орта сызығының қасиеті бойынша. Сонда бізде біріншісі QP мен мына жерде екеуі параллель екен. Келесі AD1 мен A1P. Олар қиылысады. Олар қиылысады мына себеппен. Өйткені A1P ол мына жақта жатыр. Ал AD1 ол да сол жақта жатыр. Және де олар сурет бойынша қараңыздар қиылысып тұр. Олар міндетті түрде қиылысады. Бұл жақта. Екеуі бір жақта жатқандықтан қиылысады. Үшіншісі MN және AD1 дейді. Бұл жағдайда екеуі айқас. Келесі бізде CD мен A1P. Сонымен бұл бізде айқас екен. Келесі MN және AB. Қиылысып тұр. Қараңыздар, мына себептен болады. MN ол мына төртбұрышта жатыр. Ал AB ол да осы төртбұрышта жатыр.
Демек, екеуі бір жазықтықта жатыр. Бір жазықтықта жатқандықтан екеуі қиылысады. Осы себептен екеуі қиылысады. АБ кесіндісі 15 сантиметрге тең дейді. Және альфа жазықтығында жатыр. Мына бізде нөрі салынып тұрған сурет. Ол альфа жазықтығы. С нүктесі альфа жазықтығында жатқан жоқ. К және М нүктелері сәйкесінше мына қырлардың орталары дейді. КМ түзуі альфа жазықтығымен ортақ нүктелері болу мүмкін бе? Жауабын негіздеңіздер дейді. КМ түзуінің альфа жазықтығымен ортақ нүктесі болу мүмкін бе? Мынау қызыл түзу астында жазықтықты қию мүмкін бе айтқанда? Ол мүмкін емес мына себеппен. Мына КМ бізде КМ ол мына үшбұрыш орта сызығы. Ал біз білеміз, КМ түзуі орта сызығы болса, онда ол қасиеті бар, ол АБ-ға параллель. Ал АБ КМ-ға параллель болса, онда КМ ешқашан қиылыспайды альфа жазықтығымен. Келесі. К және М нүктелерінің арақашықтығын табу керек. Мына кесіндінің ұзындығы 7,5 см. Ол бізде мына қасиет бойынша. КМ бізде үшбұрыштың орта сызығы, ал үшбұрыштың орта сызығы бізде ол қарама-қарсы қабырғаның жартысына тең. КМ сонда бізде АБ-ның жартысына тең. Келесі бізде мынандай есеп болды. Альфа және А және Б түзулері О нүктесінде қиылысады. Олар альфа және бета параллель жазықтықтарында суретте көрсетілгендей орналасқан дейді. Және сәйкесінше мына нүктелерінде қияды. АБ және ОБ1 ұзындықтарын табу керек. Осы екі кесіндінің ұзындығын табу керек. Бізде альфа және бета жазықтықтары параллель. Онда бізде мүнереу АБ түзуі мен А1, Б1 түзуі де параллель орналасады. Енді біз кішкене суретті жеңілдетіп, керек нәрселерді ғана жеке салып алайық. Мына кесіндінің ұзындығы бізде 5-ке тең дейді. Қалай ойлайсыздар? Қалай табуға болады бізге мына екі кесіндінің ұзындығын? Мынаны қараңыздар. Бізде параллель түзулердің қасиеті бойынша, егер оны бір түзу қиып өтсе, онда мына бұрыштар тең. Сәйкесінше мына екі бұрышта тең болады. Және мына вертикаль бұрыштар бізде тең. Онда мына екі үшбұрыш ұқсас. Ал ұқсас үшбұрыштардың қасиеті ол бізде сәйкес қабырғаларын бір-біріне бөлген кезде әрқашан бір сан шығып отырады. Сонда біз 4-ті бөлеміз y-қа. Ол тең. X-ті бөлеміз 6-ға. 5-ті бөлеміз 3-ке. Бізде пропорция пайда болды, осы пропорциядан белгісіздерді тауып алайық. Бізге алдымен x табуға болады, мына пропорцияның көмегімен. X сонда 6 көбейту 5. X бізде тең екен 10-ға. Енді келесі пропорцияны құрастырайық. Табайық осыдан. Сонда x-іміз бізде мына жерде 10-ға тең болып шықты. Y-ті табу үшін 4-ті 6-ға көбейтеміз де бөлеміз 10-ға. 2/10 болды. Сонда біз ізделінген қабырғаларды таптық. Сонда мына қабырға бізде 10-ға тең екен, яғни ол бізде жаңа болды мынау. Мынау бізде 10-ға тең болып шықты, ал мынауымыз y-іміз 2/14-ге тең болып шықты. Сонымен есеп аяқталды.